Алматыда жастар жылы аясында 1000-нан астам жұмыс істейтін жас баспаналы болды. Ал 15000-ға жуық азамат жұмыспен қамтылған. Бұл туралы Алматы қаласы әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров жастар жылын қорытындылауға арналған форумда айтты. Елбасының бастамасымен жарияланған жыл алматылық жастар үшін табысты болды. Қала әкімінің орынбасары Ержан Бабақұмаров елдің ең белсенді күші және қоғамның қозғаушы күші осы жастар екендігін тілге тиек етті. Еліміздің болашағы сіздердің білімдеріңізде, күш жігерлеріңіз бен патриотизмге тікелей байланысты. 2019 жылы Алматыда 100-ден астам спорттық, мәдени және танымдық шаралар өткен. Оған 120000-нан астам жастар қатысқан. Ал қаладағы ең ірі шара Шымбұлақта бірінші Орталық Азия жастар фестивалінің өтуі болды. Оған 6 мемлекеттің жастары қатысқан еді. Сонымен қатар QS Worldwide 2019 көрмесімен халықаралық конференцияны атап өтуге болады. Осының бәрі Алматының белсенді әрі талантты жастарының арқасында жүзеге асты. Ал бүгін студенттер сарайында өткен форумда солардың арасынан үздіктерін марапаттады. Мәселен, Медеу ауданы ең жалынды жастардың ортасы болса, Түрксібте көп ұлтты жастар өмір сүреді. Алмалы ауданы тұрғындарының 45% жастар құраса, Алатау ауданы ең белсенді жастар ортасы болып саналады. Енді дамып келе жатқан Наурызбай ауданында сан түрлі сала жастары еңбек етеді. Ал қаладағы ең көп студенттер Бостандық ауданында. Бұлардың барлығы Алматының дамуы мен елдің өркендеуіне барынша үлестерін қосуда. Мәселен, жас актер Ерлан Әлиұлы жастар жылы басталғалы өнерді жолым ашылды дейді. Биыл мен 5 проектке түстім. Яғни оның 5-еуі де сериал. Әзірге бірақ бастамасы жаман емес деп ойлаймын. Ең бастысы мен өзіме сенем. Алдыға қойған арман мақсаттарым өте көп. Тек қана сериал емес, сондай-ақ үлкен киноларда еліміздің емес шетелдің киноларында бағымды сынасам деген алда үлкен жоспар бар.